Bugün obul sordağında ört söndürüşler arasında tartışta jarıs bastaldı. 13 ауданның намысын ту етіп келген мамандар өрт құтқару спортынан сынға түсуде. Тартысты бәсеке шымылдығы қызықты әрі қауіпті сайыстан басталды. Ортада Ғабит Мүсірепов, Ақжар, Аққайын, Шалақын ауданының өкілдері. Төрешінің баста деген бұйрығынан кейін қолдарында сатысы бар жігіттер жүгіре жөнелді. Кейін биіктігі 25-30 метр болатын мұнараға өрмелеп, өзара мықтыны анықтады. Сынақтан шалақындық Ермахан Кәкімов сүрінбей өтті. Жалынды жас межені 34 секундта бағындырды. Қызметте жүргеніме 2,5 жыл болды. Осындай спорттық шараларда жыл сайын қатысамыз. Күрестен және жекпе-жектен шараларға, облыстық шараларға чемпионат қатысындар қатысып тұрамын. Бүгінгі жарыс жайлы ұйымдастырса өте жоғары деңгейде ұйымдастырған. Жарысқа қатысушылар да өте жоғары деңгейде дайындалған. Ал Мамлют қаласындағы нөмір 15-ші өрт сөндіру бөлімінің қызметкері Нұрлыбек Мұстафин мұнараны 25 секундта еңсерді. Азамат бұл жарысқа 10 жылдан бері тұрақты түрде қатысып келеді. Сайыстардың қыр-сырымен жерлесіміз жақсы таныс. 15-ші өрт сөндіру бөлімінің құрама командасы осы 2 апта көлемінде жарыс болатынын ескеріп, алдын ала дайындалдық. Дайындығымыз енді керемет, қатты деп айтуға болмайды. Нашар деп та айтуға болмайды. Орташа дайындықпен келдік. Бір ай бұрын өткен қарауыл бастығы, ең мықты қарауыл бастығы лауазымы жарысына қатыстым. Онда өкінішке орай орын алмадық, но ондықтың ішінен көріндік. Облыс орталығындағы жарысқа қатысып жатқан жандардың барлығы дерлік өз бөлімшелерінің мықтылары. Бүгін өздерін жақсы қырынан көрсеткен азаматтар ертең облыс намысын республикалық сайыстарда қорғауға мүмкіндік алады. Жалпы бәсеке 2 күнге созылады. Мұнараға мінуден кейін қатысушылар 100 метрге жүгіріп жарысады. Ал ертең жауынгерлік қанат жаю сайысы өтеді. Жауынгерлік қанат жаю ол өрт сөндіру автокөлігінің қасында өрт сөндіру құралдарын орнатылады. Сол өрт сөндіру құралдарын өрт сөндіру көлігіне жалғап, уақытына сол барын жағылап, сосын мынау арнайы мишень деген болады, сол мишенге су құяды. Сол мишеннің анау жарығы, лампочкасы, сигналы жанғаннан кейін уақыт тоқтатылады. Қос күнге созылатын жарыста 72 солтүстік қазақстандық сынға түседі. Мықтылар ертең марапатталады. Алдияр Айтбаев, Вадим Ударисов, НТРК.